Сәлем балақай, сені бүгін каналымда көргеніме өте қуаныштымын. Бүгін біздер о дыбысына арналған екінші сабағымызды өтетін боламыз. 28-ші сабақты ашатын болсақ, бұл жерден біздер алдымен оқуға берілген сөздерді көріп тұрмыз. Кәне бірге оқып шығайық. Ора, орау, ол, олар, сол, солу, орал, орал. Соңына дейін оқып шықтық. Енді бұл жердегі сөзге назар аударсақ, бір кезде орал деген сөзді кіші әріппен жазады да, екінші жерде бұны бас әріппен жазып қойған. Не себепті? Өйткені бұл жердегі орал, етістік, қайтып кел, қайта кел деген мағынаны білдіреді. Ал астындағы орал бұл қала атауы және адамдарға да орал деген есім беріп жатады. Қала аттары, жер су аттары және адам есімдері, жан-жануарларға берілген есімдер қашанда сөздің ортасында кездессе де бас әріппен жазылады. Келесі, бұл жерден біздер екі оқушыны көреміз. Екі оқушы да қолын көтеріп отыр. Кәне, қай қолын көтеріп отырғанын білу үшін астындағы сөзді оқып көрейік. Бұл сол, яғни бұл ер бала сол қолын көтеріп отыр екен. Келесі, оған қарама-қарсы отырған қыз бала қарама-қарсы қолын көтеріп отыр. Яғни сол, солға қарама-қарсы оң. Сонда бұл жердегі оң деген сөз шығады. Бұл қыз бала оң қолын көтеріп отыр. Сол, оң бір-біріне қарама-қарсы сөздер болып тұр. Келесі тапсырма. Бұл жерде сызба берілген. Бұл сызба суреттегі заттың атауы. Екі буыннан тұрады. Ішінде екі дауысты дыбыс бар. 4 дауыссыз дыбыс бар. Кәне, ол. Бұл ненің суреті? Торғайдың суреті. Бір ғана торғай тұр, сондықтан біздер оны тек қана торғай деп айтамыз. Ол, торғай. Келесі 3 буыннан тұрады. Олар. 3 торғай тұрғандықтан бұл көп, сондықтан торғайлар деп айтамыз. Егер біреу болатын болса торғай, екі немесе одан да көп болатын болса торғайлар. 3 буыннан тұрады. Келесі орал, домбыра, ал. Бұл жердегі сөз сонда домбыра. Домбыра 3 буыннан тұрады. Келесі тағда оқуға тапсырма берген. Орал, сана, он, сан. Келесі оның астында бізге сызба берілген және оның жанында сөздер бар. Бұл сөздердің орны ауысып кеткен. Біздер сол сөздерді реттеп жазуымыз қажет. Реттеп орналастыруымыз керек. Ең бірінші ора, сара деп қойған. Бұл қате. Бұл жерде сара, сара, ора, ора деген сөз болу керек. Келесі рауан, ол деп тұр, бұл қате. Бірінші ол болу керек. Бұл жер бас әріпті білдіріп тұрғаннан кейін бұл жерде біздер ол дегенді бас әріппен жазамыз. Ол. Келесі адам аты болғандықтан бұл жерде де бас әріппен жазамыз. Рауан. Көрдік па? Сара, ора, ол, рауан. Дұрысы осылай болады. Келесі астында дәптерге жазуға тапсырма берген. Он, сан, орал, сана. Дәптеріңе әдемі, қатесіз, сауатты жазуға дағдылан. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше.